Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах, вассалату аля набийина. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті бауырлар, бүгін Құранның 29-шы бөлігін оқимыз. 24-шы бөлігі Мүлк сүресімен басталады. Оң қатарда сүрелерді қамтитын 29-шы пара Құранның бөлігі Табарак парасы, немесе мүлік парасы деп айтылады бірінші сүренің атауымен. Табарак сүресі Аузу биллахи минашайтанир раджим. Табаракаллази биядихил мүлк ва хуа аля кулли шайин қадир. Бүкіл иелік, бүкіл патшалық қолында болған Алла ұлық. Ол әр нәрсеге құдіреті жетуші. Аллази халақал маута вал хаята лияблюакум айюкум ахсану амала. Ол Алла Тағала өлімді және өмірді қайсы пенде ізгі амалмен шұғылданады, ізгі амал жасайды деп сынау үшін жаратты деп басталады сүре. Демек, бізге өмір һәм өлім сынақ үшін берілген екендігі жайлы айтылады. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям бұл сүрені қабір азабынан қорғаушы деп сипаттаған екен. Термезидің кітабында пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Кім осы сүрені оқыса, қабір азабынан Алла Тағала құтқарады. Бұл сүре қабір азабынан қорғаушы" деп келтіріледі екен. Сондықтан Ханафи мазғабында кейбір намаздарға, барлық 5 уақыт намазға кейбір сүрелерді арнауының сол сүрені осы белгілі бір намазда оқу, мәселен, құптан намазында, парызында Табарак сүресін оқу секілді осындай жайттарды хадистердің негізінде белгілеп берген. Құптан уақытында Табарак сүресін оқу мен біз құптаннан кейін не істейміз? Құптаннан кейін мұсылман бірден демалады, ұйықтайды. Ал ұйқы өлімнің бауыры. Сол жатумен адам сол қабірден сақтайтын, қабір азабынан сақтайтын сүрені оқып жатуының да белгілі бір сырлары бар. 29-шы параның екінші сүресі Нун сүресі. Нун деп басталады. Нун вал қалами ва ма ясурун. Және бұл сүренің екінші атауы қалам деп айтылады. Көрісіп жатырсыздар, кейбір сүрелер белгілі әріптермен басталады. Тек сол әріптің атауымен. Мәселен, Нун осы 29-шы парада бар. Оның көптеген сырларының бірі арабтар және басқа дінге қарсы шығатын адамдар Құранды адамның сөзі. Тіпті пайғамбарымызға Құранды үш жолмен өзінің мен бірге көршілес тұрған яхуди және насаралардан үйренген деген жала жабылған. Және оған жындар үйретті деген секілді түрлі жалалар жабылған. Мен сол айтылған негізсіз айыптарды көрсету үшін Алла Тағала кейбір сүрелерді осы сендердің өздерің сөйлейтін әріптермен жазылған айтылған сөз, егер сендердің сөздерің болса, өздерің айтқандай біреу бір адам осылай оқи алатын болса, ойлап таба алатын болса, кәні кез келген адам араб осыны айтып көрсін деп соларға ұсынуы. Міне, сендер сөйлейтін 29 әріптен құралған Құран бұл. Егер Алланың құзырынан болмаса, егер де бұны пенденің өз сөйлей алатын болса, міне, әлиф, ләм, мим, сендер сөйлейтін әріп, нун, сендер сөйлейтін әріп, кәнекей, осы секілді, пайғамбарға уахи болып келген Құран секілді, бір аят Құранда келеді, бір аят, бір кітап, 10 сүре, немесе 10 аят келтіріңдер деген Алла Тағала әдейі көрсетеді. Нун вал қалами ва ма ясурун деп жазатын, қатар-қатар етіп жазатын қаламға серт деп айтады. Құранның ең алғашқы түскен 5 аятында да қалам сөзі, кәдімгі күнделікті біз қолданатын қалам сөзімен Алла Тағала серт етеді. Әрине, Құрандағы келген серттердің баршасында Алла Тағала тек қана маңызды дүниелермен серт еткен. Егер ол маңызсыз болса,
әрине Алла Тағала онымен серт етпейді. Қаламмен серт етуінің себебі адамзаттың ерекшелігі ой сана, ақыл парасат және білім болып саналады. Білімді тек қана қалам негізінде алатындығын серт ете отырып «Мәнта бине амәти раббика бимәжнун» пайғамбарымызға Алла Тағала айтады. Сен Раббың саған берген пайғамбарлық нығметіне сен күпірлік етпейсің. «Вайнна кәлі әлі құлықын азим» расында сен үлкен ұлы мінездің иесісің деп айтады. Құранда пайғамбарларды түрліше сипаттайды. Сертіне берік, аманатшыл, сабырлы деген секілді түрлі Құрандағы есімдер аталған 25 пайғамбардың сипаттарының түрлі қырлары айтылады. Бірақ тек қана біздің пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саламды ғана «Иннака ла'аля хулуқин азим» деп сипаттаған екен Құранда. Яғни көркем мінездердің иесісің деп. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саламның өзі айтады: «Буайсту ли утаммима макарим аль-ахлақ». Мен көркем мінездерді кемелдендіру және толықтыру үшін жіберілгенмін деп айтады. Көркем мінез пайғамбарымыз келмей жатып та барлық пайғамбарлардың бойында болған, барлық ізгі сыддық Алланың жолында болған үмметтердің бойынан табылған. Алайда соның барлығының жиынтығына адамзат жаратылғалы бері бірақ кісінің бойында болады. Бұдан кейін де ешкімнің, ешбір пенденің бойында барлық көркем мінез жиналмайды. Ол біздің пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям. 29-шы парада ең алғаш түскен сүрелер де бар. Мәселен, Муззаммил сүресі, Муддасир сүрелері алғашқы Алақ, Иқра сүресінен 5 аятынан кейінгі түскен сүрелердің қатарына жатады. Муззаммил сүресі, Муддасир сүресі пайғамбарымыздың өзіне алғаш түскен вахидан әсерленіп, қобалжу үстінде аздап жүрегінде күдік үрей болған кезде түскен сүрелер. Сол кездегі пайғамбарымыздың бейнесін көрсететін, бейнелейтін сүрелер. «Я юхал Муззаммил» — «Ей көрпеге, оранғышқа оранып отырған адам» деп пайғамбарымыздың сол кездегі бейнесін суреттейді. Әрине Құран арабтың тілінде түскеннен соң арабтардың табиғатына, арабтардың болмысына, олардың тұрмыс салтына сәйкестендіріліп айтылады. «Ей оранған адам» деп айтуының себебі, дейді ғалымдар, айтады, арабтарда бір адамға ілтипатын көрсету үшін оның сөйлеушінің алдында қадір қасиеті жоғары екендігін білдіру үшін, дейді, соның сөйлеп тұрған кездегі бейнесіне қарап сөйлеу, дейді. Пайғамбарға Алла Тағала үн қатып тұрған кезде ол пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям үрей, қорқыныш үстінде көрпешесін оранып отырған кезде сол оранып отырушы деп айтуының себебі, дейді, пайғамбарымызға деген үлкен ілтипатты көрсетеді, дейді. Міне осы 29-шы парада 10 шақты сүре оқылады. Әрқайсысы түрлі қиссаларды баяндайды. Соның ішінде Нұх сүресі бар. Нұх алейхиссаламның қиссасы айтылады. Нұх алейхиссаламның пайғамбар болып топан, су басу кезеңіне дейін айтылады. Нұх алейхиссалам Шейхул Анбия деген деп айтылады. Яғни пайғамбарлардың қариясы. Өйткені пайғамбарлардың ішіндегі ең ұзақ өмір сүргені Нұх алейхиссалам. Құранда 50 жыл кем 1000 жыл өмір сүрді деп деген аят бар. Яғни Нұх алейхиссалам 950 жыл өз елін Аллаға шақырады. Нұх алейхиссалам Аллаға ең соңында мінәжет етіп: «Я Раббым, мен қауымымды жариялап дінге шақырдым, жекелеп құпияда шақырдым, сабырлықпен шақырдым, үндедім, жақсылыққа үндедім, Алланың азабынан да қорқытып шақырдым. Бірақ менің дұғамның нәтижесі тек қана олар теріс айналып кетуге алып барды» деп мінәжат етеді. Олардың теріс айналуын сипаттаған кезде Құранда сөзбе сөз келгенде «менің айтқан сөзіме» дейді пайғамбар Нұх алейхиссалам,
олар құлақтарын саусақтарымен бітеп, киімдерімен, беттерімен бастарын бүркеп қашушы еді дейді. Ақиқаттан қашатын адамның бейнесін сипаттайды. Ақиқаттан қашқан адам, ол ақиқаттың ақиқат екенін біле тұра қашатын адамның бейнесі. Егер жалған сөз айтып тұрса, адам ешқашан жалғаннан құлағын жаппайды. Адам ешқашан жалғаннан құлағына наушнигін салып, немесе теріс ойын алып, өзімен өзі сөйлесіп отырмайды. Ақиқат айтылған кезде адам құлағын ашады, жүрегін ашады бірінші. Жүрегі ашылған адамның құлағы ести бастайды ақиқатты. Ал адам бетін жабуы, ол өзін сол ақиқаттан алып қашуы болып саналады. Енді Маариш сүресінде және Хаққа сүресінде екі түрлі адамның бейнесі келеді. Хаққа сүресінде кәпірлердің, ақиқаттан қашушылардың бейнесі айтылса, Маариш сүресінде мұсылмандардың ізгі қасиеті, Алла Тағаланың құзырына жәннатқа баратындардың иман мен ізгі амал себеп болатындығын сипаттайды. Адамның бірінші жаратылса, баршамыздың басымыз, дене бітіміміз бар секілді, баршамыздың дене бітіміміз бір-бірімізге ұқсайды. Сол ұқсайтын секілді біздің ішкі жан дүниемізде сондай ұқсастық бар. Біз болмысымыз Құранда келеді: "Хулиқал инсану халуа" дейді. Адам сабырсыз, тиянақсыз жаратылған деп келеді. Егер Алла Тағала бір сынақ берсе, тез сабырсыздық танытады. Егер Алла Тағала оған кеңшілік, байлық, молшылық берсе, сараңдық танытады. Дей отыра, ізгі адамдарды айта бастайды. Тек қана бұндай жаман сипаттан аулақ, жаман сипатты бойынан жұлып алып тастағандар, олар намаз оқитындар деп келеді. Ал қолындағы Алла берген несібеден сұраушыға және де махрумдарға ақысы барлар намазында тұрақты болғандар деп сипаттайды. Алла Тағала оқыған тарауихтарымыз қабыл етсін, жүректеріміздің ақиқатқа ашылуын және де сол ақиқатты құлақпен тыңдап ізгілікке жүрудің пенделерінің қатарынан болуды жазсын. Уа ахиру дауана алхамдулиллахи роббиль аламин.